балдарым, дос жандарым, іні туғандарым, сендер мені осы сапарға қимайтын сияқтысыңдар. Қартайған шағында шырқап барады, қайта қараймыз ба деп, көреміз бе деп жандарың ашитын сияқты. От басында немереге, ас басында келінге, мал басында малшыға, ей, өй деп отырып, өлетін бай-байша болып өтсем, не мұратқа жетерем? Бұл сапар менің ендігі қалған өмірімнің мұраты. Бәрің айтар бір өтінішім, осы жолда ажалым жетіп қаза болсам, бірде-бірің мені аяп, мүскіркеп, әттең, өкіні бөлді-ау, арманда кетті-ау деп еске алмаңдар. Оларың маған достық емес, менің ендігі қысқа жолыма сендер де енді кешірім етіңдер. Айтпағым осы, ал енді бізді аттандырудың қамына кірісіңдер. Тапқан мен танығанымды сен мәліметші балам. Менің тапқанымның бәрі осы қағазда, ызғұттаға, жаныңда сақтағайсың. Әке, бауырыңызда өсіп, бірге жасасып келгенімен, жақын-жақынға қасиет сипаты бірден танылмайды, біртін-біртін ашылады ғой. Бүрсіп тұрған бірден сәт жалт етіп, жайнаған гүл өседі, бір шақ майысып, толқысып, миуа піседі. Жаңағы айтқан өсиет сөзіңіз сол әсер дүниеге берген батаңыз ғой. Алғыс айтып, қабыл тұттық. Дұрыс балам, дұрыс. Аталық еңбегіңізді ақтай өсу біздің де мұратымыз болар. Ал Күнеке, жол батасын беріңіз, жолға қабырға берейік. Ал онда қолдарыңды жайыңдар. Я Құдайым оңдасын, оң жолынан бастасын. Жорытқанда жолың болсын, жолыңда періштелер болсын. Жер жүздегі қатерден жаппай мен тапсырдым. Судан келер қатерден, сапардағы қатерден. Жаратушы жәнием, сақтай көр деп тапсырдым, бір Аллаға өзіңді тапсырдым. Әумин. Кеттік абай, жолға қамданайық. Жүріңіз. Артымнан кім қалады деп дер болсам, тиянақ сен үшін жоқ емес. Жолы менің жолымнан басқа болса да, сенің балаң тірегім. Дұрыс айтасың отағасы, қоңыр қозымды Алла сақтасын. Тфай-тфай.